жерлестеріне қашанда қамқорлық жасауға жаны құштар. Бүгінде отбасының ұйтқысын айналған, немере шөберлерін сүйікті әжесі болған қалалық мәслихат депутаты кәсіпкер Тасқұл Махмұтованың есімін түркістандықтар ерекше құрметпен атайды. Тасқұл апайдың білім саласындағы және денсаулық саласындағы қажырлы еңбегінің жөні бөлек, қашанда көмек қолын созуға әзір тұрады. Соның бір белгісі, жақында Тасқұл Махмұтова Айтолсын ғимаратының екінші қабатынан қытайлық дәрігер Лин Шиньюанның емдеу сауықтыру кешенін ашуына өз ұйытқы болды. Онда барлық емдеу жабдықтары бар, барлық сырқат түрін емдейді. Тасқұл апай бұл жайлы былай дейді. Қалаға Қытай елінен үлкен жоғары білімді дәрігер профессор Лин Шиньюан деген кісі келіп, халықты емдеп жатыр. Ол кісінің қолында лицензиясы бар. Мына облысымызда Амир Даха деген үлкен орталық бар екен Қытайдың. Соның филиал болып ашылып жатыр. Мына кісінің основным емдейтіні сүйек аурулары және мына бел омыртқа, мойын омыртқа, қол, аяқ, жүрек аурулары. Содан кейін сал боп қалған кісілерді емдеп, біразын жазып жатыр. Мен енді көзіммен көріп, қолыммен ұстағаннан кейін бүгінгі Түркістан елі де, жалпы қазақ жері, мұсылман елі емделсе екен деймін. Түркістаннан Қытайға барғанша қанша шығынданасыздар, қанша қиналасыздар. Соның өзі келіп, мына жерде өзінің медсестрасымен, помощнигіменен және қондырмалы әртүрлі жабдықтарымен келіп, көшіп келіп жатса, неге емделмеске? Сондықтан бұл жерде Лин Шиньюан апамыз қасында өзінің переводчигі бар, медсестрасы бар, тағы да хозяйкасы бар, солармен келіп айтасын орталығында орналасты. Сонымен бірге олардың қондырғылары, тренажерный зал бар. Инфракрасный сауна деп жатырмыз, ол да бір емдік қасиеті күшті нәрсе, душы бар, әртүрлі кабиналары бар, емдік қасиеті бар, ағаштардан істелген астаулары бар. Ата-бабаларымыз баяғыда бұлау деп жасады ғой, бұлауға салады, шөп дәрілеріменен емдейді. Мен өзім Қытайда осыдан 7-8 ай бұрын аяғым ауырып барғанында қызымменен осы кісілерге емделіп едім. Сондай бір жақсы болып кеттім. Енді тіл көзден сақтасын. Енді сол кісіге өзім айтып едім, айналайын кел елге. Осындай бізде екінің бірінің аяғы ауырып жатыр. Грижасы бар, бел ауырат, мойын ауырат, аяғы ауырат. Тағы да тағы басқалары көп деген аурулардың атын айтып едім, ол қазақтың ауруы сондай болады деп күлді. Содан бизасын, басқасын бәрін жәрдем беріп, мінекей Құдайға алғаша келді, осында емде жатыр қалықты. Келіңіздер, сіздерді күтеміз. Айтолсын ғимаратының екінші қабатындағы емдеу сауықтыру орталығына келіп, сырқатты сыр берген азаматтар дәрігерлік кеңес алуға толық мүмкіндіктері бар. Оны қытайлық дәрігер Лин Шиньюан осылайша түсіндіреді. Мен Қытай Халық Республикасынан келген жоғары білімді дәрігермін. 40 жыл Синьцзян Ұйғыр автономиялы районында қызмет істедім. Әке-шешем дәрігер болғандықтан есейгеннен кейін де өзім больницада 40 жыл жұмыс істедім. Енді Қазақстанға келіп, емдеумен шұғылданып жатырмын. Ал қазіргі басты емдейтін аурудың түрлері қол-аяқтың сырқырап қаусауы, желке, бел аурулары, грижа, бет-ауыздың қисайғаны және жарты дененің салданған аурулары, бас ауру, ұйқысыздық, асқазан, жүрек аурулары, және де женский аурулар, тіс ауруларын емдейміз. Түркістан қаласына келіп орналасқанына көп уақыт бола қоймаса да, ем қабылдап үлгергендер тілегі ерекше. Осыдан бір жеті бұрын мен естідім, осындай Қытай елінен бір жақсы дәрігер келіпті деп. Келіп, мен өзім көптен бері осы бір бел ауру, жүрек ауру мазалап жүрген еді. Басқа жақтарында да диагнозы қалай дұрыс қойылам екен деп мен келіп бірінші көріндім бұл кісіге. Тамыр ұстап айтады екен, тамырымды ұстап менің қай жерім ауыратынын, басымның ауыратынын, белімнің ауыратынын, жүрегімнің осында ауыратынын, қан тамырларыңызға қан жақсы жүрмейді деп, соның бәрін мен диагнозымды өте дұрыс қойды, маған ұнады. Содан кейін мен бұл кісінің емін бастадым.
жаңағы инесін алдым. Оның жақсы уколы бар екен, жаңа белге салатын. Ол бірден жақсы әсер етті маған. Өте жақсы көмектесті. Қазір де алып жатырмын емін. Маған ем өте қатты ұнады. Мен бұл кісіні негізінде біраз болды естіп, осы Түркістан қаласына келеді екен деп. Негізінде көп күттім бұл кісіні. Сонымен осы бір 3-4 күн болды. Сәтін салып осы кісіге келіп, көрініп, тамыр ұстап, тамыр арқылы диагнозды айтып, жаңағы ауруларымызды айтып, ойымыздан шықты. Бүгін уже 4-ші күн емін алып атырым, инесін алып атырым, жаңағы банкасын алып атырым. Жақсы сонда светтермен, өзінің қолдарымен, сосын өзін жаңағындай емдерін қабылдадым. Өте жақсы әсер, уже білініп атыр, уже 4-ші күннен уже әсер еткендер, денсаулығым дұрысталғаны сезініп жүрмін. Өзім сонда жеңіл ұстап, жаңағы тұрып отыруымда қиын еді, одан қазір 4-ші күн жеңіл тұрып отырып, сонда қимылдарым да жеңілдеу болды. Сондықтан да өз ойымнан шықты. Өте қуаныштымын. Осы дәрігер біздің Түркістан қаласына келіп, осында ем жасап, жұрттарға, халыққа көмек көрсетіп атқанына. Осылайша Айтолсын ғимаратының екінші қабатына орналасқан қытайлық дәрігер сырқатты сыр берген азаматтарды қабылдауға қашанда әзір. Келіңіздер, көріңіздер, ем қабылдаңыздар. Асан Оспанов, Мүзәкір Асанов, Тұран, Түркістан.